Бұл жаңадан салынған жылу құбыры емес. Қобырсыған қоқыстың нақ өзі. Алат ауданындағы мына аумақ қазір осында керексіз дүниелерге қақалып тұр. Мердігер компания қаладан аршылған ақ ұлпаны осы аумаққа төккен деседі. Қар ерігеннен кейін қатқыл қалдық қара жердің бетіне шыққан, бірақ жауаптылардың ешбірі осы олқылықтың орнын толтыруға тырыспапты. Мына сатпақ соның нақ айғағы болса керек. Жасыл жамылған жер еді кезінде бұл маңай, бірақ қазір қалдық қаптаған саздауыт қатпарға айналған. Мұндағы құрылыс заттарынан қатты қағаздар мен босаған бөтелкелерден аяқ алып жүре алмайсың. Қадам сайын таптағаның табанға жабысады. Памперсы и отходы, и то там лежат. Это же специально, по-видимому, машину привозят и выбрасывают. И так получается? Ну откуда он здесь взялся? Зимой как засыпали, и все, мусоры. А так чистый был, поле же было. КамАЗы просто с города приезжали, видно было то, что с города КамАЗы ехали и вывозили сюда. Төңіректі индустриалды аймақ бар. Одан қалды қос бірде елді мекен іргелес жатыр. Әрлі берлі өткендер мұрындарын тұмшалап жүрет, әйтпесе қоқыстың қолаңса иісі қолқаны қабат. Жел тұрса үйілген қалдық жан жаққа жайыла кетеді. Барғанымызда жан баласы болмап еді. Кейін ғой мердігерлер ентігіп жеткен. Бізді көре жеңдерін түрді. Кетпен күректерін алып, қобырсыған жерді тазалай бастады. Көп ұзамай техникалары да төбе көрсетті. Әп-сәтте тұралаған жұмыс қыз-қыз қайнап кетті. Қарды өлген ғой жүрдім бәрін. Сонымен араласып келген мұсылар ғой. Ерігеннен кейін аламыз деп отырған ғой бәрін. Ал Аван құрылыс деген қандай компания? Аван құрылыс ауылы. Сіздердің бірлесіп жұмыс істейсіздер ме? Жоқ, олар бөлек. Білгеніміз, қаладан алынған қардың дені осы орынға төгілген екен. Аван құрылыс пен тазалық сити компаниялары осы шаруаға жауапты болған. Қарды төккенімен қоқысты қайта шығаруды ұмытқансынды. Ал аудан экологтары жердің кебірсігенін күттік дейді. Әйтпесе балшыққа батып қалудан қорықтымыз. Осы жерге қысты күні шыққан қарлардың бәрі осы жерге тасылынды. Қазіргі уақытта енді тек қана частныйларда келіп тасып атырып жүрге. Енді бұны қазір екі компания тазалап жатырмыз. Аван құрылыс пен тазалық сити. Міне қазір кішкене жер қарайып, қар ерігеннен кейін қазір осы жақын уақытта осының бәрін тазартып бітеміз деп уәде береміз. Бұйрат қоқыстың барын бізден естіген тазалық сақшылары мердігер компанияларға тек ауызша ескерту жасады. Олар енді төңіректің мұнтаздай болуын өзіміз қадағалаймыз дейді. Әзірге қобырсыған жердің қатпар қалдықтан қашан толық арылары белгісіз, тұрғындар тұралаған жұмыстың толық аяқталғанын күтпек. Дастан Сейілханұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.